Абай облысының дәрігерлері астаналық әріптестерімен тәжірибе алмасып, 20-ға жуық күрделі операция жасады. Бұл Қазақстан президенті іс басқармасының медициналық орталығымен келісілген меморандум нәтижесінде мүмкін болды. Сонымен қатар елордалық мамандар 3 күн бойы тұрғындарға тегін консультациялар беріп, медициналық оңалтудың түрлі қызметтерін ұсынды. Қазақстан президентінің іс басқармасы медициналық орталығының ғасырға жуық тарихы бар. Сол себепті Абай облысы әкімдігінің осынау мекемемен меморандум жасасуы кездейсоқ емес. Бұл құжат өңір тұрғындарының сапалы медициналық қызмет алуына мүмкіндік береді. Больницу управделами президента. Орталық мамандарына айтар алғысымыз шексіз. 30-дан астам маман өз тәжірибесімен бөлісті. Меморандум аясында жол картасы бойынша жұмыстар жалғасады. Орталық өкілдері заманауи технологиялардың тілін облыс дәрігерлеріне мейлінше үйретіп, қолданысқа енгізуді жоспарлайды. Буквально вчера мы посетили. Күні кеше бір науқастың жүрегіне күрделі операция жасалды. Жаңа технологияларды пайдалана отырып, бәрін сәтті өткердік. Бұл астаналық және семейлік дәрігерлердің бірлескен жұмысының нәтижесі. Шалғайдағы ауыл аймақта тұратындар 3 күн бойы басқа қалаға қатынамай облыс орталығында тегін консультациялар алды. Эпилептолог, кардиолог және нейрохирург секілді мамандар жұмыс істеді. 20-ға жуық операция жасалып, 1000-нан астам дәрігер арнайы семинардан өтті. Сонымен қатар дәрігерлер емес, экономикалық жағынан аурухананы қалай жүргізу керектігін үйрететін мамандарымыз бар. Бала бақша дәрігерлері бар. Және бұл дәрігерлер консультация күнделікті 20-30 кейбір дәрігерлер 50-ге тарта науқастарды қарап консультация беріп кетеді. Жалпы орталық мамандары осы күнге дейін 13 облыста болып 200-ден астам күрделі операция жасады. 300-ге жуық дәріс оқыды. Рүстем Қайратұлы, Медет Өмірханов, 24 KZ, Семейден.